Мунан соң Канат Бозымбаев аудан халкы менен кездешти. Тургундарды толгандырган бир катар маңыздуу маселени тыңдап, чечүү жолдорун караштырды. Катарында мал жайылымынын аздыгы, шөп багасынын кымбаттыгы, медицина мамандарынын тапшылыгы менен жедел жардам көлүгүнүн жетишпеушүлүгү бар. Ауданга арнай келген облыс акимине коюлган алгачкы сабал жедел жардам кызметинин тапшылыгы болду. Шалгай аулдун халкы аура калсак, алгачкы көмөктү көрсөтөтүн маман көрмөйбүз деди. Орталык менен ара кашыктык 4-5 саат. Көлүк бизге жеткенше жанымызды шүбүрөккө тийип отурабыз деген жанайкайларын жеткизди. Бир аул 200 чакырым жер, мисалы, Карой деген аул. Жигил деген аул эң аркы бетинде 240 чакырым болсондой, сол жердеги адам аурса, ошол жактан чакырат. Ол скорый 4-5 саатта барады ошол жакка. O 5 saatte onlardan baratın çağına baratın çağına özde. Obıl sakımı meselenin mänjayın obılstın bas dərgerinin surat. Ömürzaq Niyazbek Faytunşa, barlıq aul ambulatoriyalarında sanitarlıq külük var. Bıraq atalgan auldarda atı barda zatı jok körünet. Akbarın tyngdağan akım, şalgay auldarga külük bölüp, şoğul kizmetti uyumdastıruğa pärmin berdi. Endi biz zayavka beremiz, tağı da sanitarlıq transportka. 4 sanitarlıq transport jetkildi. Mesele onda emes koy. 2 stansiya jasauga bolat. Bas stansiyanı jasaymız, analiz jasaymız da, sonan keyin mesto dislokasiyasını özgörtemiz. Bakanaş Жиделе ауылдары менен өтөтүн эле өзөни жагалауын бекитүү кажет. Аймак башчысы алдында аул аксакалы осу маселени көтөрдү. Соңгу 3 жылда өзен суу 15-20 метрге жаганы шайып кеткен. Басты коркунуч энди маңындагы үйлөргө дейди. Қазір өзен мен үйлердің ара қашықтығы небәрі 30-40 метр. Бұл ары кетсе 2-3 жыл. Осы аралықта жағалауды бекіту жұмыстары жасалмаса, мына өзен суы үйлерді шайып кетуі мүмкін деген қауіп бар. Ауыл жағасына барып, мәселенің мән-жайын білдік. Аудандық төтенше жағдай мамандары барынша қауіптің алдын алып жатырмыз деді. Алайда өзен суының арнасын бұрып, тастарды салуға техникада мүмкіндік те ауданда жоқ дейді. Облыс қаржы бөліп, көмек көрсетсе деген тілектері бар. 20 шақты отбасылар тұрады, 50-ден астам отбасысы бар, осыларға қауіп төніп, қат жазған болатын. Осыны біз сұрар едік, облыстан, біздің енді қолымыздан келмейді. Көмек болса, қаржы бөліп, осы жерге жағы берген работалар жасалса, құп болар еді. Тұрғындар талап тілегін әкім назарға алып, кездесуде аудандық төтенше жағдай бөлімі мен облыстық тұрғын үй коммуналдық шаруашылық басқармасына жоба жасап, қолға алуды тапсырды. Onda siz birgip bizim JKH'men de tiyisti jobanı hazırlayınız PSD'sinde, proyektin ısmetinde, dokumentasyonu. Hazırlayınız, keles yılda kaltırayın. Аудан халқының жергілікті әкім жұмысына айтар уәжі көп. Бірі соңғы 2 жылда азаматтардың үзбей сұрап келе жатқан халық банкі бөлімшесінің жоқтығы. Мұны аудан әкімі тұрғындар саны жетпеген соң орната алмадық деді. Халық қажеттілігін аймақ басшысы жете түсініп, өзара келіссөз жасап, биыл қойдырып берем деп кетті. Тағы бір сауал Миялдағы спорт кешені ғимараты. Спорт кешені бар, ғимараты тұр. Бұл бірнеше жыл болды, сол іске қосылмай тұр. Соған Спорт кешені. Спорт кешені ғимарат тұр. Ол салынған, салынған бәрі дайын. Тек қана қаражат жағынан ақсап тұр ғой деймін. Іске қосылмай тұр. Бұл ғимарат кезінде ауыл жастарының спортпен шұғылданатын кешені болған. Қазіргі көрінісі осы. Қараусыз қалып, ауылдағы мал қораға айналып тұр. Тозығы жеткен нысан жөнделсе, елді мекендегі 350-ден аса жас осында келіп уақыттарын тиімді өткізер еді дейді тұрғындар. Қалыпқа келтіруге болады, қаржы қажет деді аудан әкімі. Сараптамадан өткізіп қойыпты, облыс әкімі құптады. Енді 2 жылда жасалатын болды. Несін өткізіп, экспертін шығарып қойдық, дайын тұр. Дайын тұр. Онда жіберіңдер. Келесі жылда ақсақал. Әкім келетін естіп кездесуге келгендер көп. Микрофон алып, сауал жолдағанның көбі аудандағы шөп бағасының қымбаттағанын айтты. Етікші етікке жарымапты дегендей, өздері өсіретін қысқа азық жергілікті халыққа келгенде тапшы, құны болса екесе. Көпшілік осыны әкімдік тарапынан реттеп, келіссөз жүргізілсе деп жолға қойылуын сұрады. Қанат Бозымбаев өтініштеріне құлақ асты. Шөппен сырыны қамтамасыз ету керек болады. Түсінікті, ана кісілер шөпті сатып жібереді, бизнес қылады да, мысалы, қымбат сатады. Басқа облыстарға мысалы сатады да, пайдасын басқа облыс көреді да. И ана жігіттер, шөпті шығатын жігіттер, қожалықтар табады. Бұндайдағы көмектесу керек. В любом случае көмектесу керек. Өйткені сіз...
Жыйында 20-дан аса сауал жолданды. Жеке мәселелерді кездесу соңында әкім өзі қабылдады. Жоғарыдағы мәселелердің барлығын тікелей бақылауына алып, орындалуын қадағалайтынын жеткізді. Камшат Мұхамеджан, Абзал Нүсіп, Жетісу арнасы, Балқаш ауданынан.